Бұған дейін қазақ тіліне тек әлем әдебиетінің жауһарлары аударылып келді. Көркем әдебиетіндегі алыптардың шығармалары кеңінен тарады. Ал гуманитарлық ғылымға қатысты оқулықтардың төл тіліміздегі аудармасы жоқтың қасы болатын. Енді бұл олқылықтың орны толады. Себебі ғылыми кітаптарды, салалық оқулықтарды тәржімалау қоғамдық сананы жаңғартуға үлкен үлес қосады дейді отандық ғалымдар. Адамзат дүниені ғылым арқылы танып білет, ал оны жеткізуде тілдің рөлі маңызды. Сондықтан жаһандану үрдісінен қалмай, әлемдегі озық жаңалықтарды біліп отыру үшін ана тіліндегі ақпараттың мол болғаны дұрыс. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы 100 жаңа оқулық жобасы ұлттық ғылымға ғана емес, қазақ тілінің дамуына да негіз болады дейді сарапшы мамандар. Кез келген тіл, ол тілде ғылыми ақпарат сақталса, ол тілде ғылыми әдебиеттер қоры мол болса, ол соншалықты тартымды болады. Өйткені қазіргі заманда халық, көпшілік қауым өзінің ұл қызын, баласын жақсы маман болуға тәрбиелейді. А жақсы маман болу үшін құнды ғылыми және ескірмеген жаңа ғылым сал өз саласындағы ақпаратты уақытылы алып отыру өте маңызды. Бүгін қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасын іске асыру жөніндегі орталық сараптама кеңесінде ғалымдар 100 жаңа оқулық аясында жарыққа шыққан 18 кітаптың ғылыми мән мазмұнын талқылады. Жаратылыстану ғылымында ұлттық шекара жоқ, сондықтан бұл саладағы оқулықтарды қазақ тіліне көптеп аударған дұрыс. Ал гуманитарлық ғылымдарға қатысты сыни көзқарас керек дейді академик Болат Көмеков. Жаратылыстану жағдайына байланысты толық айтуым мүмкін. Олардың деңгейі өте жоғары. Осы сол жаңағы оқулықтарды әбден біз пайдалануымыз керек. Ал енді қоғамдық гуманитарлық сала бұл жерде өне бойы нақты сынны көзбен қарап сөйтіп аударуымыз керек. Өйткені ол оқулықта біздің ұлттық қасиеттеріміз жоқ. Құндылықтарымыз жоқ, қазақтың құндылықтары. Соны бірте-бірте енгізуіміз керек. Ғалымдар тарих, философия, психология, антропология, мәдениеттану, дінтану, лингвистика салалары бойынша аударылған кітаптарды оқу үдерісіне енгізу маңызды екенін атап өтті. Бұл оқулықтар білім беру жүйесінің бәсекеге қабілеттілігін көтереді. Алғашқы қадам ретінде аударылған 18 кітап сәтті шыққан жоба дейді сарапшылар. Себебі бұл оқулықтарды сол саланың тікелей мамандары тәржімалады. Тек қана аудармашы емес, ол сол саланың маманы, сол саладан диссертация қорған емес, ол салада осы жылдар бойы еңбек етіп келе жатқан мамандар. Сондықтан бұл саланың қыр-сырын жақсы біледі және сол саладағы негізгі түйткілді мәселелерді жақсы түсінетін маман ретінде біз ол мамандарға ешқандай күмән шүбә келтірмейміз. Ғалымдар жаңа аударылған кітаптарды еліміздің барлық жоғарғы оқу орындарына тездетіп жіберудің маңызды екенін атап өтіп, оқулықтар бойынша тәжірибелік семинарлар өткізудің қажеттілігіне тоқталды. Қанат Базылған, Өмірбек Ізімов, Хабар 24, Астана.